Полиция қоғамның қорғаны, өмірін қауіп-қатерге тиетін тәртіп сақшылары қызмет бабында түрлі жағдайға тап болады. Мәселен, қызылордалық полицей Алихан Тұрғанов биыл көп қабатты үйден шыққан жалынды өшіріп, газ жарылысының алдын алды. Антына адал аға сержанттың батыл әрекеті туралы тілшіміз айтып берсін. Мына жаздыгүнгі оқиғаны тұрғындар ұялы телефонына түсіріп алған. Қырағы сақшы өрт шыққан үйдің екінші қабатына балконнан өрмелеп мініп, жалынды дергезінде өшірген. Егер қайсар мінез Алихан болмағанда, дәл газ құбырының тұсында тұтанған оттың зардабы орасан болар еді, дейді куәгерлер. Ол кісі ұшым баса көктеп жағы бірінші қабаттан екінші қабатқа қарғып мініп, біз айтып жатырмыз, мінбеңіз, газ жарылады қазір, деп жүректі кісі екен, өте ризамыз. Қаншама тұрғынды аман алып қалды ғой, ана газ жарылса жарылып кетеді ғой барлығы. Бүгінде патрульдік полиция жасағының қатарына қосылғанына небәрі 4 жыл болған Алихан Тұрғанов өзінің бұл әрекетін ерлікке баламайды. Оқыс жағдайда кез келген полиция қызметкері батыл шешім қабылдауы тиіс деп есептейді. Тұрғындардың барлығын далаға шығарып, яғни осы газ баллон барлығын түсіндіріп, отты дер кезінде өшірді. Осы оқиғадан кейін департамент басшыларынан өрт сөндіру қызметкерлерден алғыс хаттар алды. Ең басты мақсат халықтың алғысын алу бізге. Көптің алғысына бөленіп, қоғамның тыныштығын торуылдаған Алихан бүгінде антына адал үлгілі қызметкерлердің бірі. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.